Бәріңе сәлем! Пронет бағдарламасының кезекті шығарылымы жаңа технологиялар әлеміне тереңірек үңілуге мүмкіндік береді. Алдағы 5 минутта қозғалатын негізгі тақырыптар. Samsung даму бағытын өзгертті, жылдың басындағы тосын жаңалық. Түп тамырымен өзгерді, пернетақтада мәтін теру қалайша жүзеге аспақ. Ақылды құрылғылар, смарт тіс щеткасы әлемді жаулады. Samsung компаниясының басшысы Ли Кун Хи қоласындағы қызметкерлердің жұмысын басқа бағытқа бұруды көздейді. Жаңа жыл қарсаңындағы бір сөзінде ол ескі жүргізуді ұмытып жаңа инновациялық бағдарламаларды жүзеге асыруға кірісу қажеттігін ескертті. Кун Хидің айтуынша ол үшін барлық жағдай жасалады. Қажет болса компанияның зерттеу жүргізетін орталықтары тәулік бойы жұмыс істейтін болады. Не себепті мұндай түзетулер енгізіліп жатқаны белгісіз, алайда соңғы кезде компания инновациялық бағытта ізденбейтіне пайдаланушылар тарапынан көп айтылып жүр. Тіпті Samsung-тың қаржылық жағдайы бәсекелес компаниялардан қарағанда біршама жақсы болғанына қарамастан, сарапшылардың айтуынша компания еліктеуші рөлінде. Бір сөзбен айтқанда олар бар өнімнің басқа үлгісін ұсынып қарсыластарын осылайша ауыздықтап келеді. Ал пайдаланушылар өндірушіден қашанда жаңа инновациялық өнім күтетіні белгілі. Бірақ Samsung жыл сайын софтверлік қосымшалар шығарып жатқанын атап өту керек. Алайда ым-ишара немесе дауыс арқылы басқару көбіне қажетсіз толықтыру ретінде қолданылады. Ал тұтынушылардың көңілін табу қиын іс екенін білеміз. Біз осыған дейін краудфандингті жобалар туралы айтып, сол жерде өмірге жолдама алған өнімдермен қуанттық. Алайда интернет қауымдастықтың қандайда бір өнімге қызығушылық танытпауы жобаның тұралап қалғанын білдірмейді. Бұл ретте авторлар басқа қаржыландыру көзін іздейді. True Grips құрастырушылары жарқын мысал. Өте қызықты жобаны ойлап табушылар мәтін теру тәсілін түп тамырымен өзгертті. Дәстүрлі Bluetooth пернетақталар үйреншікті мәтін теру тәсілін ұсынады, ал True Grip пайдаланушылары ол үшін девайстың екінші бетінде орналасқан пернелерді басуы қажет. Әріп теру барысында құрылғының бетінде басылған символдар пайда болады. Мәселен, Tab, Enter секілді әріп пернелер гаджеттің алдыңғы бөлігіне орналастырылған. Сәйкесінше, үш пернені бас бармақпен басуға болады. True Grip смартфон немесе планшетпен Bluetooth арқылы қосылады. Сондай-ақ пернетақтаның көмегімен теледидар немесе компьютермен бірлесе жұмыс істей аласыз. Құрылғыда акселерометр тышқанның рөлін атқара алады. Сондай-ақ бұл жерде қолдың қимылы арқылы басқару қарастырылған. Бір қарағанда оқу барысы қиын болып көрінгенмен мәтін теруге келгенде қолыңыз кәдімгі пернетақтада мәтін тергенде тез үйренеді. Бар болғаны денені бос ұстау керек. Саусақтар пернені басқанда өз еркімен қимылдауы қажет. Бұл жоба авторларының ұсынысы. True Grip сатылымға 2014 жылдың екінші жартысында шығарылуы мүмкін. Техно әлем жаңалықтарын шолып өтсек. Apple тағы бір компания сатып алды. Купертин алпауыты жаңа жылда Snappy Labs деп аталатын стартап жобаның иесі атанды. Қосымша секундына 30 кадр жылдамдықпен сурет түсіруге мүмкіндік береді. Тіпті осында жағдайда бейне түсіру қарастырылған. Суреттің сапасын өзгертуге болады. Әзірге екі арадағы келісімнің бағасы мен қосымшаны пайдалану мақсаты туралы ешқандай мәлімет жоқ. Өткен жылғы шығарылымның бірінде ақылды шаңғышқы туралы біраз әңгімелеген едік. Құрылғы иесінің толып кетпеуін қадағалап, ішкен жегенің бақылауында ұстайтыны туралы айтылды. Енді осындай тіс щеткасы пайда болған, жаңа ақылды құрылғыда күнделікті жуынып, шайынуды үнемі назарында ұстайтын көрінеді. Калибри тіс щеткасы тіс тазалауды бастан аяқ қадағалайды. Соңында смартфонмен қосылып, барлық мәліметті құрылғыға жібереді. Сөйтсе, гаджет тіс тазалау қанша уақыт алғаны, жуынудың сапасы және одан басқа ақпаратты жадында сақтайды екен. Қосымша бірнеше тіс щеткасымен байланыс орната алады. Осылайша тіпті бір отбасы мүшелерінің тіс тазалауын үнемі назарда ұстауға болатыны айтылады. Нұсқаулықты дұрыс орындағаны үшін тіс щеткасының иесіне ұпай қосылып отырады. Құрастырушылар осылайша ынталандыруды шешкен. Жоба авторлары өнертабысты фитнес білезікпен салыстырады. Қолға киілетін құрылғының міндеті денсаулықты қадағалау болып табылады. Әзірге осы Пронет бағдарламасын тамашаладыңыздар. Сондай-ақ әрбір шығарылым 24 KZ сайтында жарияланады. Онлайнда бірге болайық ағайын. Thank you.